Қаламыздың бірім білім ордаларында Қазақстан Республикасының парламенті сенаты мен мәжілісі депутаттары студенттермен және оқушылармен кездесті. Бірігу алға ілгерілеудің басты фактор ретінде атты республикалық дәріс қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті насихаттауға арналды. Қаламыздың білім ордаларында Қазақстан Республикасы парламенті сенаты мен мәжілісінің депутаттарының студенттер мен оқушылар мен кездесу өтті. Республикалық лектория ұлтаралық келісім мен бірліктің қазақстандық моделін насихаттауға арналған. Қаламыздағы колледждердің бірінде өткен кездесуде Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Ольга Булавкина экономикалық саяси факторларға байланысты сын-қатерлер туралы айтты. Әсіресе әлеуметтік желілерде ұлтаралық араздық туды қоғамдық пікірге әсер ететін негізсіз ақпараттар көптеп кездеседі. Соларды дұрыс саралай білу керек дейді ол. Кейде тұрмыста туындаған жанжалдарды ұлтаралық алауыздықты тудыру мақсатында этносаралық жанжал ретінде көрсетуге тырысып жатады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы экономикалық әлеуметтік саяси ілгерілеу қазіргі заманның сын-қатерлеріне қарсы берілген бірде-бір дұрыс жауап екенін айтады. Бұл ретте Қазақстан халқы ассамблеясының үлесі қазақстандықтарды қоғамдық саяси өмірге тарту, мемлекеттік тілде ілгерілету, азаматтық белсенділіктің жаңа нысандарын қалыптастыру. Депутаттардың мұнда келудегі тағы бір мақсаты оқу орындарына қазақтану мәдени ағарту жобасын таныстыру. Жоба жүздеген этностың отанын айналған Қазақстанның қазақ халқының тарихын, мәдениетін, салт-дәстүрін кеңірек танытуды көздейді. Қазақтану жобасының басты мақсаты Қазақстанды мекендеген жүзден астам этностың өкілдері осы жерді атамекен етіп келгеннен кейін, осы жерде ұрпақ таратқаннан кейін қазақ халқының оларды қабылдап алған, бауырына басқан, паналатқан қазақ халқының тарихын, салтын, дәстүрін білу, тілін білу, құрметтеу сол бағытында жұмыстар осы қазақтану жобасының аясында жүргізіледі. Ал енді басқа этнос өкілдеріне осыны біл, осыны құрметтеу үшін ең әуел біз өзіміз әсіресе жастар жақсы білу керек. Халық қалаулылары сондай-ақ достық үйінің ең алғаш Шығыс Қазақстанда ашылғанын атап өтті. Қазіргі кезде достық үйлері еліміздің барлық аймақтарында жұмыс істейді. Шараға қатысқан студенттер Қазақстан халқы ассамблеясы туралы және ұлтаралық келісім, құқық қорғауға қатысты сұрақтарын қойды. Осы шара барысында колледж студенттері депутаттарға өздерінің сұрақтарын қойып, жауаптар алды. Сонымен қатар осы шара барысында Қазақстан Республикасында тұратын барша ұлт өкілдері туралы ақпарат айтылды. Олардың бір-біріне деген сыйластығы, құрметі туралы ақпараттар алмасылды. Мұндай шара қаламыздағы нөмірі 5-ші мектеп гимназиясында да өтті. Мектеп оқушыларымен өткен жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жуырда жарық көрген елдіктің жеті тұғыры атты мақаласы талқыланды. Мақалада тұңғыш президент тәуелсіздік, бірлік, жер, отбасы, ұлттық мәдениет, білім, бәсекеге қабілетті болуды елдіктің жеті тұғыры деп атап өткен. Ең басында сонау 91-ші жылдары әлеуметтік саясаттанушылар осындай бір пессимистік болжамдар айтатын. Өйткені елімізде 130-дай этнос өкілдері тұрып жатыр, оларды біріктіру мүмкін емес деген жағымсыз болжамдар айтады. Бақытымызға қарай осы болжамдар жүзеге асырылған жоқ, өйткені елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзіне үлкен бір мақсат қойды. Елімізде ең біріншіден этнос аралық толеранттылық түсіністік болуға тиісті. Бүгінде бірлік пен этнос аралық татулықты сақтау жолындағы сан жылғы еңбектің жемісі айқын көрінеді. Енді бір тұтастығымызды дәл сол қалпында сақтап, келесі ұрпаққа жеткізу парызымыз дейді ұйымдастырушылар. Айолым Бақытқызы, Азамат Кәлімбеков, Әділжан Бисенғазинов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.